Көтөкенен эфирге республика сонuna маңнай күннен сонунтан кылгастык. Мусустар сүрбетигер аналқа мыгыя республика сетерелях булахан органнарын берберкеләһіне түмүктәді. Ленин төрәбіт күнігер пионердер кеккелері қаңады. Қайыхаржеттар аспы төрәбілге Альберт Трофимов берегігер күрақтастилер. Аспы денелі бір сүрін түмігінен Жокускайга Дальний Восток округун анал қамығеті үліләбіті болды. Қамығыя оған ағыз қайысқаннан федеральный структура сақасырына ағысалатын, оған республика сетерелі ағбылағын органларын берберкелейді. Субботаға болбыт түміг мұньяққа Дальний Востокқа Россия президентін болмычыла берестібітелі Константин Полюковскай кыттыны ылы. Түміктүр мұньяққа министерстволарға, онна ведомстволарға үлләбіт, оған ағыз біліқсылаячыта отчеттады. Қанлық бағар береберке серінен итағағы бұғағағы ұйы бұда сырыға бастықы көнге тұрды. Республика сидерилі ағбылаға бәйіні салайыныға кейлер жағалы бұтарды бұтығар орды кәлбақтық семененне. Маныға президент Вячеслав Штуров қардатылы әтергер республика сақуанларғар улары тыны келдердіғіне бұ жағал орын оннығар түйен ихияға денмек дейләді. Константин Полюковскай республика салтата дойду кейнин жағалын толорбат боласа тырын тағылан білетер. Итini боломочылақ білістебетел чумпады көрілігір бұланнақ сақасырын сақуаннара, урақтара, онна жағаллара тоқтабаққа тақсалдарынан туғылыр. Итері әрі кәннеке кәмге төріт соқуыны сөпсе хүннерер білі бәр сылбырқатық баран иерін білетәді. Мұньяқ кәннеттен Вячеслав Штуров, онна Константин Полюковскай бәт қылғастық мұстуат журналистары етілерғар қойдатылар. Полюковскай Саха республиката ұрыққу итағастерін көннерін үләне сағалата, ол да болдар атын регионнартан қалын қойытан ерден етті. Вячеслав Штуров бәйені туараттан көрінер, орыннақ критикені істер қағам бағар туғалақ, оның бір берке түміге көжістіғ боларамы көрі соқтен етті. Онна білеген республикан негер алыроса күрдік 2 қықтақ компанияны терьер сорук тұрар. Бұ көміхі чоғу небе ғағы қостағыны жөрелән жарықтанар тәрікті болуға денетті. Константин Полюковскай бейі программавыд ыйтытыгар хоруйдургар, олықтақ бәйі сылайыныны келерерге республика бұлгүтчі ұлығынары болбаққа, қасаме ұлығы қолбан, қолыбыры қықтақ ұлыс, дұқот келеріме тұлығын күтті қолбағын кейден сөп, манны қолыбыр атны регионға барын ұйды. Біреме ұғым болан полпред бары журналист ыйтытыгар кыйын хоруйдабада. Бүгін мұсыстар сүрбе еккеті, Ленин төрәбі күні. Бүгін Жокускай маңнайғы оған ақсыз немеді ауыз пионердер кеккелері қаңаты. Етенне үгес бұғытынан коммунистер тақсан Владимир Ульянов паматы негер себекке жүрбетін ұрдылар. Кейін көріккі тымны тыллақ күні ақсы баққа Ленин дейтігір беренелі жон күн ортыта боласаққа мұхынна. Паматы некка гірлянды ұрдылар, оны төлінне ақтыл әттілер. Бейғоты жол бұтын ұғы күмік болаға де. Ленин оğulları bu. Kene idiyetinden, ümmü cemiyetinden tenine tektarmanına gelen teresten durar. Biha kıcağız gönderge, orku ililave kamsavit gönderge, heveski bilaha tutusput, orgu tutusput jongo, vakan aniyakar diskan bolla. Jingner ililave asput, eder asput barıda Lenin oluqtabıt politikatın oluqqa var buda. Bu yıl saqa sır türüttemite ağıhuan sılıntuolarından ulu sebcekke maqtaltılı ügüskeyi etti. Vladimir Ilyich Lenin biheqa suverenitet berbitinen ambastan Irkutskay guberniyattan haqaftan Omnoy oblast bolbutettan olihin ambastan bastыбын. Сыл қонук ахан bu күні белететчі ағайы бұғытыйдар, тірәхеннәқ сұботынюктар, пенергі кири долгутулақ түгені, өрі күріләқ митиннер, өргі дері өйгісін аға қалықтары. Оны туғда туары сотар кыға суақ. Аспыт субботаға үлтімен депутаттары Жокускай мұньян депутаттарын кітті көрістілер. Манны көрсүйі ан бастаны тылынны. Көрсүйі сағылыныты үлтімен бірестебетелі палаталарын салаячы Николай Соломов республика ағуған сылын толу тугар ананда қылат ақты. Бұ кәнеттен үлтімен бірестебетелері республика соқонлары федераллығы сөптібәхенлерер үлелерін, оттан қуарат мұньян депутаттары талылықтарыттан туық докумоны ылымыттарын кепсәтілер. Өрілі абығығымайғы қуарат мұньян председатель Екатерина Никитина Николай Соломовка республика бачотта гражданина боларын тоғылыр дастабыранияла білені тұттарды. Орта қаламаттан бейі корреспондент Гавриил Крылов білер бітінен самолет сырыта ұлықанны құсты күрбіт. Білерін күрдік қоту, ағыс ойыстата самолеттан атын транспорт сылжар кыға суық. Оның бүкінлерге саңа ан үз самолет тейбетін олықтақтар ұруйду көрсебіттер. Самолеттар эргерен өрөмөңө үптейбет кылгата аңнабытар атты. Оттон улуктаактыру аян сыгыната ырахынар эдир.
Қолбыр улус кенеттен әбәқ нәхлегер дері 2 аңар тығынча hulku байы. Оттон өлөкі көлге дері 2 тығынча үсмеғі төлен көтіөк қығып. Бу хаскаттан оғылар келем экзамен туттара улус кинигер кирехте актер. Онтан халгы Жокускайга баралларгар 4 тығынча hulku байнады. Маныға нәхлегіне кымма тараңата төхілі арайы көрсөрін серейек қырысып. Onun bugünlerge kötün kelbet sаңағы орта халымалар үйері көті көрістілер. Аан үз самолеты Сергей Необутов халаячылақ полярные авиалиния компания көтітер. Қалматтан Налимска бөхілекке дейері маңнағы көтуіні қол күті қоңырды. Бұл 10 түйет кейіні оларда самолет түрген сырылақ тыға кыра 300 кило дейері тағағы уйер кықтақ. Орта халымалар саңа самолетка әрелері улахан. Бүгінлерге Саха народа сүгірүйер үтіктір жона Саха Республикаты народный поэта Семен Данилов ағуын 5 сағын, онна Саха Республикаты народный сүрячыта Сафрон Данилов ағуын сағын білетір. Өбілейген Аллах жорокеха Саха театргар болан асты. Семен онна Сафрон Даниловтар аяр жоғырдарын, общественный политический олыққа ұғылычылақ солталарын білетір жағалға сүрячылар кәргеттері Анна Семеновна, Мария Егоровна, Республика бастықы президенті Михаил Николаев күтіннілер. Мустубуджан маңнай сүрячылар тыңнақтырғар ұлыбыт хрониканы көрділер. Сүрінде қылаты правительство председателя бастықы солбиятчы Игорь Борисов оңырды. Ол кәнне народный сүрячы Николай Лугинов, Үлтуен палататын председателя Василий Филиппов, Саха Сирақағыт редакторы Наталья Харлампиева тылаттилер. Үгістік қытыланар әти бар. Әркеге қоған сұруергар таңараны көрір. Жақтар қоған сұруергар әркегінеден. Итіне әрие тұтан мен бүгін әтияқпен бағарабын беге Улу байдар бұд Семен Петрович, онна Сафрон Петрович, айыр өлері тақсылағар, кенілер кергеттергер, қотыттарығар мақтанық тұстақ бұд. Мен бүгінгі төгенінен тұғынан Анна Семеновнаға, онна Мария Егоровнаға істің мақтал тылларын тердияқпен бағарабын. Горнайттан Даниловскай ағы кайылақтара, онна Саха театрын артистары Даниловтара емнелерінен ұсыранжы хүйі оңырдылар. Бүгін өсі Сирия күні. Бүгін үкірсі айылға қарыстабылы министрі Василий Алексеев, онна профсоюзды федерацияларын председателі Спиридон Сосин, Сақа сирен лоқтауқтырғыр әмсіғалайбыт айылғабытының араңатчылығын ден үңірі ылынылар. Бүгін үттен экологияны қарыстағынға экология тергенгіттен сағаланар ден 2 да қамсағын сағаланны. Аспыт субботаға Жокускай көй қонутугар қайығаржыттар бұйылғы сезону саптылар. Республика 10 төгілләғ чемпиона Мастар Альберт Трофимов берегігер ағағас күріқтігі төрдістігірін ұтылынны. Күріқтігі сылынан республикаға қайығары пропагандалағын тағымы үрдеті болар. Төхеді сарсайдаттан қар түстер көй қонуға үгіз кейті ғорысты. Сеттуын 6 оға сеттуын үсулыған кейі олығығар отут ветеран кытынны. Кейі төрдіс нөмедді аусколаға спортсменлері честәхін концерт әрелінні. Күріқтігі түмігінен қайғылақтар, анал метәллері, грамоталары, сыналақ бірістері Альберт Трофимов элитеттен тұттылар. Күттібі Джон Қайығар сасқы солын өргедері саны сылжар өйдебіл қалбытын, онына күріқтігі тәрәхіні табылды бұтын астына білетәділер. Манан сақылы тахарын әтіміктейбін үміт нәделі сетихінер ағалын көрсі қадер. Сегодня в выпуске. Столицу Якутии посетил полномочный представитель президента Российской Федерации в Дальневосточном федеральном округе Константин Пуликовский. На Яне речники спасают флот. Осенью суда не успели дойти до своих портов. Сегодня отмечается Всемирный день Земли. Добрый вечер. Мы продолжаем выпуск республиканских новостей. В минувшую субботу в Якутск прибыл полномочный представитель президента России в Дальневосточном федеральном округе Константин Пуликовский. В аэропорту его встречали президент Республики Вячеслав Штыров, вице-президент Александр Акимов, премьер Семен Назаров и другие официальные лица. Сразу по приезду делегация направилась в Дом правительства, где состоялось рабочее совещание, о котором вы узнаете из нашего следующего материала. У трапа самолета Константин Пуликовский отказался от каких-либо комментариев. Свой отказ он мотивировал надобностью работать, а встреча с прессой была предусмотрена программой пребывания полпреда несколько позже. Сразу после прилета полпред встретился с президентом республики Вячеславом Штыровым. Встреча проходила за закрытыми дверями, а в 10 утра в овальном зале Дома правительства рабочая группа Дальневосточного федерального округа подводила итоги проверки органов республиканской исполнительной власти и федеральных структур, расположенных на территории Якутии.
Как известно, Федеральная проверяющая комиссия, которую возглавил заместитель Поликовского Геннадия Панасенко, провела фронтальную работу по 25 жизненно важным направлениям. Например, по энергетической политике, реформе ЖКХ, по внедрению принципов местного самоуправления, по исполнению бюджета и так далее. Было создано 18 комиссий, каждая из которых подготовила свои акты. На заседании все руководители комиссий подвели итоги по своим направлениям. С республиканской стороны были представлены практически все первые лица, а из Хабаровска специально по такому случаю прилетел полпред президента Константин Пуликовский. После совещания состоялась короткая пресс-конференция, которую дали полпред и президент. Первый вопрос, конечно же, был об итогах проверки. Было много недостатков, но они естественные. Мы же понимаем, что они, имеем опыт, это естественно, они есть. И просто нужно работать, чтобы их не было. На вопрос нашей программы, понимает ли полпред о том, что в республике неоднозначно воспринимается переход на форму местного самоуправления, и что республика и по территориальному своему расположению, и по экономической ситуации имеет свою специфику, Поликовский ответил следующим образом. У нас огромные территории в Якутии, они мало заселенные. Это может быть север, вот как у нас есть пример, и можно поучиться съездить туда. Я думаю, Слава Анатольевич это организует. Мы говорим, Тюменская область. Там север Тюмени, там половина Тюменской области, это одно муниципальное образование. Или, допустим, как вот делает Роман Аркадьевич Абрамович сейчас на Чукотке. Вся Чукотка практически будет 4 муниципальных образования всего. Вячеслав Штыров высказал мнение о том, что на сегодняшний день перед республикой стоит основная задача нарастить собственные доходы. И самое главное – создать мощнейшую компанию, практически вторую «Алроса», которая занималась бы комплексной добычей и разработкой золота, угля, нефти, газа, словом, аккумулировать воедино все возможности получения доходов с природных богатств Якутии. Прошлая рабочая неделя для работников службы налогов и сборов России по республике завершилась коллегиальным заседанием. Такое мероприятие проводилось впервые за историю республиканской службы по селекторной связи. Повестка дня – итоги поступления налогов и других обязательных платежей в бюджеты и государственные внебюджетные фонды в прошедшем квартале 2002 года. Кроме этого, рассматривались меры по обеспечению выполнения прогнозных заданий на первое полугодие. За обозначенный выше период времени в консолидированный бюджет республики было мобилизовано налогов и сборов почти на 27% больше прошлогодних поступлений за тот же временной период. Несмотря на такие радужные, на первый взгляд, прогнозы, в некоторых улусах республики имеются отставания в выполнении плановых заданий. В итоге заседание работы республиканских органов все же была признана положительной, что, однако, не сняло потребность в усилении контроля и анализа за возмещением некоторых налогов, таких как, например, налог на добавочную стоимость, возмещать который предстоит как по внутренним операциям, так и по экспортным. На заполярных реках Якутии идет подготовка к арктической навигации. Несмотря на то, что морозы держатся еще за 40, рабочие ремонтируют флот. Много судов сковали льды на случайных отстоях. На реке Яне побывал наш корреспондент Владимир Ермаков. Заполярная Яна осенью покрылась льдом как никогда рано. Речники были вынуждены оставить суда, так и не перегнав их в порты. Через 1,5 месяца начнется ледоход. Нужно срочно спасать флот. В этих местах морозы держатся еще за 40, но рабочие днем и ночью рубят лед. Тепла нет, прочее самое. Руки у нас практически всех поморожены. Бригада из 10 человек вынуждена жить в балке. Электричества нет. Сломался дизель-генератор. Еще неделю назад рабочим говорили, что дизель новый, но его хватило ровно на 2 дня. Сейчас все вместе пытаются найти поломку. Люди живут здесь с Нового года. До ближайшего поселка около 100 километров. Продуктов не хватает, поэтому приходится есть замороженную картошку. Ты ее сперва кидаешь в воду, оттаиваешь, она доходит до состояния клейстера, обтираешь, кидаешь. Все. Крайний север сегодня это десятки заброшенных поселков, закрыты промышленные предприятия. Чтобы поддержать жизнь в окрестных селах, нужно завозить топливо и продукты. Высококлассные специалисты уехали жить на материк. Теперь работать практически некому. Уволил его за пьянку, послезавтра опять его забрал к себе работать. Интересный момент получается. И он знает, что люди, в основном континент такой здесь остался. Чтобы не сорвать северный завоз, приходится приглашать курсантов из Новосибирска и Якутска. Опять думаю, хорошо, сейчас я наберу, задание выполню, а расплачиваться чем буду? Как людей буду вывозить, как кормить я их буду? И вот чеши вот эту реку.
Финансирования практически нет. Новых кораблей не получали здесь уже больше 10 лет. Из 2 судов приходится собирать 1. Речники, работая на морозе, рваной спецодежде, обещают, что к навигации успеют. У многих здесь, на Крайнем Севере, еще остаются семьи. Сегодняшний день ознаменован еще 2 событиями. 22 апреля – день рождения Владимира Ильича Ленина и Всемирный день Земли. Сегодня исполняется 132 года со дня рождения вождя мирового пролетариата Владимира Ленина. Традиционно в этот день представители старшего поколения отдают дань почести основателю советского государства. Сегодня в Якутске на площади, носящей имя вождя, представители Республиканской коммунистической партии, пионерской организации и парламента Якутии возложили традиционную сосновую гирлянду к памятнику Ленина. И сегодня же отмечается Всемирный день Земли. Именно с этого дня в нашей республике начнутся Дни защиты от экологической опасности. В этом году они проводятся 9-й раз и в числе других мероприятий посвящены к 370-летию вхождения Якутии в состав российского государства. Практически природоохранные мероприятия, такие как волонтерское движение, показывают, что экологическое состояние нашего города и республики можно улучшить. Сегодня на площади Дворца детского творчества прошла молодежная акция, посвященная Всемирному дню Земли. ФПК «Якутия» продолжает работу над реконструкцией своих объектов. Сегодня магазин «Баргары» переехал в новое здание. Это 12-й магазин ФПК «Якутия» в столице республики. Сегодня прошло его торжественное открытие в новом здании. Традиционно оно началось с благословения Алгысчита. Новое здание магазина «Баргары» намного просторнее и красивее. Первым покупателям, как и полагается, руководство вручило подарки. Я все время хожу и все покупаю, только здесь. Мне нравится. Тут где-то маленько то подешевле купишь, что-то, в общем, так. Мне нравится, обслуживание нравится. Я благодарна, что есть у нас такой магазин. В магазине «Баргары» в широком ассортименте представлена как рыбная продукция корпорации, так и колбасная. Помимо этого здесь можно приобрести продукцию якутского хлебокомбината, овощи, фрукты и многое другое. И это все главные события на сегодня. Впереди вас ждет прогноз погоды, а я прощаюсь с вами. Всего доброго. Круглосуточное такси 5.0.